Нөмірі 538-ші есепте өрнектің мәнін табыңдар дейді. Енді бұл жерде екі амал. Жақшаның ішін орындаймыз, одан кейін сыртында көбейту немесе бөлуді орындаймыз. Жақшаның ішінде, егер де біз 3/5 мен 1/3-ке араласқандарды азайту тақырыбы бойынша бүтін бөліктен бүтін бөлікті, бөлшек бөліктен бөлшек бөлікті азайтамыз. 5 пен 3-ке ортақ бөлім келтірсек, мына жерде болады 15 болады, 15-ті 3-ке бөлсек 5, 15-ті 5-ке бөлсек 3 болады. Енді бұны жазамыз. 3/15 3. Азайтылған 1/15 10. Енді мына жерде 3-тен 1-ді азайтамыз да, бірақ 15-тен 3-тен 15-тен 10-ды азайта алмай қаламыз. Сондықтан мына 3-тің 1 бүтін бөлігін 2/15 15 дейміз де, 15-тен 3-ке қосатын болсақ 2/15 18 болады. Азайтылған 1/15 10. Көбейтілген 15. Тең болады. Тең болады мына жақта, мына жерге жаза берем. Мына жер болады 1/15 8 көбейтілген 15 тең болады. Мынаны бұрыс бөлшекке айналдырам. 15-тен бұрыс бөлшекке айналдырудың ережесі, бөлшектің бөлімін көшіріп жазамыз. Мына бүтін бөлікті бөліміне көбейтеміз 15, оған 8-ді қосатын болсақ 23 көбейтілген 15. Міне 15 пен 15 қысқарады да бізде сонда мына жер 23. Біріншісі есептің жауабы 23 болды. Екіншісінде қосу кезде бірден қоса берсек болады. 7 мен 2-ні мына бүтін бөліктерін бірден қоса берсек болады. Мынау сияқты жетпей қалды деген жоқ бұл жерде. Қоса береміз. 7 мен 2-ге ортақ бөлім 14 болады. 14-ті 2-ге бөлсек 7, 14-ті 7-ге бөлсек 2. Жазамын енді. 6 қосылған 7 бөлінген 7-ден 5. Енді 3/14 13 бөлінген 7-ден 5 тең болады. 1-ден енді бұрыс бөлшекке айналдырамыз. 14-ті көбейтіп жазамын. 3-ті 14-ке көбейтсем 42, оған 13-ті қоссам 55. Көбейтілген 5-тен 7 болып, мынау алмасып түседі. 14 пен 7 қысқарса, 7-ге қысқарса 1, мына жер 2. Мына екеуі 5-ке қысқарса 1, мына жер 11. Сонда тең болады жауабында 2-ден 11. 11-ді 2-ге бөлетін болса 5/2 1 болады. Енді келесі үшіншісінде 5 пен 6-ға ортақ бөлім 30 болады. 5 пен 9-ды қосам 14. Мына жерге 30 деп жазам. 30-ды 6-ға бөлсем 5, 30-ды 5-ке бөлсем 6. 6 мен 2-ні көбейтем 12 қосылған 5. Бөлінген 9/45 32 тең болады. 14/30 17 бөлінген, мына бір бөлшекке айналдырам 45. 9-ды 45-ке көбейтсем 405. Оған 32-ні қоссам 437 тең болады. 30-ды көшіріп жазамын. 14-ті 30-ға көбейтсем 420. 420. Оған 17-ні қоссам 437. Көбейтілген мына екеуі, мына бөлуді көбейтуге ауыстырамын да, алды мен бөлімді алмастырамын. 37 мен 37 қысқарса 1, мына жер 1 болады. 30 пен 45 қысқарса мына жер 3, мына жер 2 болады. Сонда тең болады 2-ден 3. 3-ті 2-ге бөлетін болсақ 1/2-ден 1 болады. Міне осымен бұл есеп шықты.